1, 3, 7, 15 тізбектің 7-ші мүшесін табыңыз. Тізбектегі сандарды байқайтын болсақ, 2-нің дәрежелеріне келеді. 1, 2-нің 1-ші дәрежесі азайтылған 1. 3-ті 2-нің квадраты азайтылған 1. 7-ні 2-нің кубы азайтылған 1. 15, 2-нің 4-ші дәрежесі азайтылған 1. 7-ші тұрған сан 2-нің 7-ші дәрежесі азайтылған 1 болады. Ол дегеніміз 127-ге тең. Дұрыс жауабы сы нұсқасы. 155, 127, 113, 106 сан тізбегі берілген. Келесі санды табыңыз. Айырмасын байқайтын болсақ, бірінші мен екіншінің арасында 28, екінші мен үшіншінің арасында 14, үшінші мен төртіншінің арасында 7. Айырмалар 2 еседен азайып отыр. Минус 28, минус 14, минус 7, минус 7-ні 2-ге бөлетін болсақ, минус 3,5. Демек, келесі айырма минус 3,5. 106-дан 3,5 азайтатын болсақ, 102,5. Дұрыс жауабы да нұсқасы. Қатарды жалғастыр. 1, 10, 3, 9, 5, 8, 7, 7. Байқайтын болсақ, тағы орында тұрған сандар бір заңдылықпен, жұп орында тұрған сандар бір заңдылық, басқа заңдылықпен орналасқан. Тағы орындағылар 1, 3, 5, 7. Жұп орындағылар 10, 9, 8, 7. Келесі сан тағы орында тұрған үшін тақтағы заңдылықты қараймыз. 1, 3, 5, 7, келесі 9 болады. Яғни, тақ сандар. Дұрыс қой. Қандай да бір заңдылыққа сәйкес құрылған 11, 32, 95 тізбегіндегі сұрақ белгісінің орнындағы санды табыңыз. 11-ді 3-ке көбейтіп, 1-ді азайтсақ, 32 шығады. 32-ні 3-ке көбейтіп, 1-ді азайтсақ, 95 шығады. Онда келесі 90 санды табу үшін 95-ті 3-ке көбейтеміз, 1-ді азайтамыз. 285 азайтылған 1, 284 болады. Дұрыс жауабы анық.